Ашолпан тікелей эфирде, құрметті көрермендер. Елорда төрінде бүгін көптен күткен әдебиет тойы басталады. 4-6 қыркүйек күндері аралығында Астанамызда Азия елдері қаламгерлерінің бірінші форумы өтеді. Бұл туралы біз күн сайын өздеріңізді хабардар етіп келдік. Я, қымбатты телекөрермендер, бірер минуттар бұрын сіздерге уәде еттік қой. Біздің әріптесіміз Данияр Есен дәл қазір сол шарада көзімен көріп отыр, әсерімен бөліседі. Данияр, қайырлы таң, сөз өзіңізде. Данияр, сәлем. Қайырлы таң, әріптестер, қайырлы таң, студия. Нұрсұлтан уақыты таңғы сағат 9-дан 2 минут кетті. Мен қазір Елордадағы Экспо көрмесінің жанындағы конгресс орталық ғимаратында тұрмын. Өйткені дәл осы ғимаратта сағат 10-да Азия елдері қаламгерлерінің бірінші форумы басталады. Форумның негізгі тақырыбы ортақ тамыр, ортақ дүниетаным және ортақ өркениет. Бұл форумға Азия елдерінен 40-қа жуық ақын жазушылар келіп жатыр. Сағат 10-да ресми ашылу салтанаты болады, 3 күнге созылады. Және мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев қатысады деп күтілуде. Енді бұл форумның көтеріп отырған ауқымы маңызы өте үлкен. Енді дәл қазір өздеріңіз көріп отырғандай, қазір оператор жігіт көрсетеді. Мінекей фойеге жиналып жатқан халықтың санында есеп жоқ. Азия елдерінен келген көптеген ақын жазушылар дәл осы фойеде жиналып бір-бірімен арқа жарқа болып мінекей кездесіп әңгіме дүкен құрып жатыр. Және осы фойеде бүгін Азия әдебиетінің жауһарлары атты кітап көрмесі де өтіп жатыр. Бұл кітап көрмесінде оңтүстік Азия, оңтүстік Шығыс Азия, солтүстік Азия, қазақ әдебиеті көрмелерде өтіп жатыр. Тамашалаушылардың саны өте көп. Ал енді осы форумға арнайы Алматыдан, Алатау баурайындағы әсем қаладан келген Қазақстан жазушылар одағының хатшысы, белгілі сыншы Әлия Бөпежанова апайымды кездестіріп қалдым. Әлия апай, қайырлы таң. Қайырлы таң. Көңіл күйіңіз қалай? Көңілім өте жақсы. Камераға былай қарап тұрайық. Әлия апай, енді бұл форумның маңызы айтпаса да түсінікті, өте үлкен. Енді бұл форум жалпы қазақ әдебиетінің, жалпы Азия елдері әдебиетінің дамуына қаншалықты өзінің үлесін қосады? Қайырлы таң, қазақ елі. Мен ең алдымен айтқым келетіні, біздің елімізде небір үлкен форумдар, небір үлкен басқосулар өтіп жатады. Бірақ бүгінгі басқосудың орны өте бөлек. Өйткені тәуелсіз қазақ елінде, тәуелсіз қазақ руханиятында өте үлкен шара. Бұл шара соны 1974 жылы Азия, Африка жазушыларының Алматыда үлкен форум өткен. Содан кейін бірінші рет өтіп отырған форум. Әрине мұның маңызы өте үлкен. Тек әдебиет үшін емес, еліміздің жалпы руханият үшін. Енді бұл форумға, бұл енді біздің еліміздің мына үлкен басшылығының өзінің соның қолдауымен Қазақстан жазушылар одағы бәрібір отырған жасап отырған форум. Бұнда енді көтерілетін мәселе өте көп. Әдебиеттің негізгі объектісі, әдебиеттің негізгі мақсаты адам. Адам деген қоғам адамдардан тұрады. Сондықтан енді соңғы уақытта осы тәуелсіздіктен бері деп айтса болады, біз мынау Азия елдерімен әсіресе кішкене бұрынғыдай емес, байланысымыз кішкене бәсеңдеп қалған деп айтуға болады. Әрине бір жекелеген одақтың деңгейінде, жазушылардың деңгейінде жекелеген кездесулер әрине болып тұрады, бірақ бұл үлкен деңгейде. Бұған мән беріп отырған себебі мына 21-ші ғасыр деген өте күрделі ғасыр. Сонда әрбір ел, әрбір ұлт өзінің тәуелсіздігін сақтай отырып, өзінің төл тумалын сақтай отырып, бірақ әлеммен бірігіп, өйткені қазір оңашада ешкім отыра алмайды, әлеммен бірігіп отырып, ортақ көп деген біздің мақсаттар бар. Жер бетінде адамгершіліктің салтанат құруы, жер бетінде бейбітшілік болуы, 21-ші ғасырда мына біздің өзіміздің өркениет дей ма, ғылым дей ма, соның жетістіктері кейде адамның өзіне бір кері әсер етіп отыруы. Осында көптеген мәселелер бұл жерде қаралады. Жаңада айттым, әлемнің 40 елінен жазушылар, ақындар, әсіресе көбі Азия елдерінен, өте ішінде атақтылар бар, біз білмейтіндер бар. Осы қазір форум басталады, мұнда өте үлкен-үлкен мәселелер қаралады. Соның ішінде менің ойымша, бұл қазақ әдебиетінде әлемге таныла түсуіне, қазақ әдебиетінде бір еркін рухани айналымға түсуіне, қазақ әдебиетінің тек қана өзіміздің ғана мәселе емес, бүкіл адамзатқа ортақ
көптеген мәселе бар ғой қазір. Оның бәрін енді оқырмандар, тыңдармандар бәрін біледі. Осы форумда қозғалады дейсіз ғой. Форумда өте көп нәрселер қозғалады. Соның ішінде шетелдік жазушылар, соның кейін өзіміздің жазушылар, ақындар қазір үлкен алла жасаса осы елбасы қабылдау жасайды деп жатыр. Содан кейін қазір басталуына президент Қасым Жарт Тоқаев мырза келеді деді. Сондықтан одан кейін енді жалғаса береді. Пленарлық отырыстар болады, үлкен кездесулер болады. Сондықтан енді кешелі бері біз келіп осында шетелдік біздің әріптестермен пікірлесіп жатырмыз. Мәре сәре болып жатырмыз десеңіз. Мәре сәре болып жатырмыз. Енді сонда үлкен рухани той деп ойлаймын. Мұның бір күндік емес, бұл енді стратегиялық тұрғыдан алдағы уақытта өте үлкен өзінің пайдасы болады деп ойлаймын. Тек қана жазушы қауым үшін емес, біздің өзіміздер оқырмандар үшін жалпы еліміздің руханияты үшін деп сондай пікір. Рахмет, рахмет Әли апай, көп-көп рахмет. Жақсы өтуіне тілектеспіз. Алғысымызды білдіреміз. Қазақстан жазушылар одағының хатшысы, белгілі сыншы Әлия Бөпежанова дәл қазір тікелей қосылымда болды. Мінекей өздеріңіз көріп отырғандай, қымбатты көрермендер, кітап көрмесі де өтіп жатыр. Оңтүстік Батыс Азия елдерінің кітап көрмесі. Қайырлы таң. Көптеген ақын жазушылардың дәл осы жерде кітаптары қойылған. Енді сұхбат алып жатыр екен, енді кешірім сұраймын. Әріптесіміз енді дәл қазір менің жанымда Қырғыз ұлттық жазушылар одағының төрағасы Нұрлан Қалыбеков мырза. Нұрлан мырза, елордамызға, Нұрсұлтан қаласына, Қазақстанға қош келдіңіз. Рахмет. Көңіл күйіңіз қалай? Мен бұл әбден жақсы ғой. Қазақтарда бауырлар, сіздерде бір жақсы саясат бар да, рухани жаңғыру деген. Өзі біз 20-шы ғасырда космос ғылымын көрдік, атом ғылымын көрдік. 21-ші ғылым мынау баяғы жапайы капитализм деп айтып жүреміз ғой, сондай келді. Бұл Евразия өлкелерінде өзгеше мынау өз өзінше егемендік алған жас мемлекеттерде сондай бір рухани жаңғыру, сондай саясат Қазақстанда жүріп жатыр. Бұл 21-ші ғылым. Азыркы заманда окумуштуулар айтат, бир эле менин сөзүм эмес, 21-чи кылым бул руханий кылым дейт. 21-чи кылым рухтун кылымы, рухтун кылымы. Ал эми рухтун бир предмети, бир материализация болгон жолу бул сөз кой. Сөз. Байыркы чыгыш айтат, байыркы китептер айтат, эң оболу сөз болгон. Сначала было слово дейди. Эң оболу сөз болгон. А байыркы ари дүйнөсү таанымында поэзия мисалы кудайдын тили деген түшүнүктөрү бар да. Демек ошол руханийликтин куралы бул сөз. Демек ошол мына бул калемгерлердин ушул Астанада Нур Султан калаасында жолугуп жатышы бул өтө символикалык көрүнүш. Бул ушул рух кылымынын башталышы. Мына Евразия континентиндеги мына Борбордук Азиядагы бул Қазақ мемлекеті мен абдан ичимен абдан стабилді өнүгүп баратқан ошо келечекке мамлекеттик идеологиясы бар. Мен кайталап айтам, мамлекеттик идеологиясы бар мамлекет катары мен сиздерди тааныйм да. Кош келдиңиз эндеше биздин эл ордамызга. Анан ошондуктан ушул жерде башталышы абдан чоң символикалык көрүнүш. Анан ошол эле учурда мынал ушул форумдун алтысында Борбордук Азия жазуучулары менен жазушылар одагынын төрагалары менен Казакстан, Кытай меморандум бири бирибиз менен кол коюулар болот дейт. Ошол бири бирибиз баягы энди көптөгөн чыгармачылык байланыштар. Дурус айтасыз, көптөгөн иш чаралар болгалы жатыр. Энди рахмет айтабыз өзүңүзгө, сухбатка келишкениңизге. Азыр бизди тикелей эфирде Бишкек көрүп отур. Салам Бишкек, салам. Рахмет көп-көп сизге. Кыргыз улуттук жазуучулар одагынын төрагасы Нурлан Калыбеков мырза дал азыр тикелей кошумда болду. Тагы да чоң рахмат өзүңүзгө. Рахмет. Мынекей кымбаттуу көрөрмендер, акын жазуучулардын баарлыгы жыйналды фойеде. Энди бул 3 күнгө созулады. Азыр энди өздөрүңүз көрүп отурган чыгарсыздар, акын жазуучулардын баарлыгы бир-бири менен мәре сәре. Алтыншаш апайым жүр мынекей. Сәлеметсизби Алтыншаш апай? Көңүл күйүңүз калай? Тамаша, тамаша айналайын. Көргеніме қуаныштымын өзіңізді. Мен де мына көптен бері болмаған жазушылар үшін үлкен-үлкен шара болып атқанына өте қуаныштымыз. Өйткені зиялылар, жазушылар, рухани жаңғыру осының бәрінің аясына енді үлкен бір шара өткізгендеріңізге рахмет.
біз тікелей эфирдеміз, Алтын Шаш апай. Қазір тікелейге шығып жатырмыз. Е, өте әдемісіз. Рахмет, көп-көп. Рахмет, Алтын Шаш апай. Біз бүгінгі күні өзіміздің, еліміздің, жұртымыздың абыройын ойлап, дүние жүзіне Құдайға шүкір Қазақстанымызды танытуға дайынбыз. Рахмет, рахмет, Алтын Шаш апай. Көп рахмет, айтар алғысымыз шексіз. Рахмет, жақсы өтсін. Ал енді қымбатты көрермендер, енді сағат 10-да басталады, 3 күнге жалғаса, тағы да айта кетейік. Елбасы және мемлекет басшысы қатысады деп күтіліп жатыр. Енді уақыт, маған берген уақыт осымен тәмамдалды деп айтып жатыр. Сондықтан мен кезекті студиядағы әріптестеріме бергенді жөн көріп отырмын. Студия. Рахмет, Данияр, көп-көп. Расымен де мазмұнды сұхбат болды. Студияда отырып бізде үйіп тыңдап қалдық. Алдағы уақытта да қымбатты телекөрермендер, бұл форумнан біз тікелей хабар таратамыз, жаңалықтармен бөлісіп отырамыз. Үш күнге жалғасады, 4-5-6-6 күндері. Ал біз жарнамаға үзілеміз.